Kazak ben Mongol bağırlas halık. Prezident Kasım-Jomart Tokayev'ten memleketlik sapar ayasında ek jaktı jene kengitilgen kuramda Kazak köşbaşısımen kelsözler jürgüzgen Mongolia başısı osılay dep lebizim bildirdi. Taraptar bu sapardın tarihi sipatımen qatar kelişek mağızına erekşe toxtaldı. Bugün ekeldiğin başları bastıq jat, strategiyalık seriktestik ornatu turalı birleskin deklaratsiyaga kol koydu. Сухэ Батыр алаңы. Көшпелі моңғол мәдениетінің барлық сән салтанаты айшықталып тұр мұнда. Кезінде Орхоннан шығып Адриат теңізіне дейінгі аралықта тұяғының ізі қалған әйгілі моңғол жылқылары мен жарты әлемде жауынгерлік бейнесі сақталған батырлар. Ұлттық үлгіде киінген қарауыл сарбаздары. Көшпенділер империясының тағы бір мұрагері. Қазақстанның басшысын қарсы алуға барын салуда. Ақ үйдің кіреберісінде тура ортада ұлы қағанның ескерткіші. Қос қапталда Шыңғыс хан құрған империяның мұрагерлері Моңғолия мен Қазақстанның туылары. Қасым-Жомарт Тоқаев пен Окнагин Куралсектің бүгінгі кездесуі байырғы көшпенділердің жаңа заманда қайта қауышқанын айғақтап тұрғандай. Салтанатты қарсы алу рәсімінен соң Қасым-Жомарт Тоқаев қонақтар кітабына қолтаңбасын қалдырды. Бұдан соң екі елдің басшылары шағын құрамда келіссөз жүргізді. Қазақ президенті тарихи тамырлас Моңғолия еліне деген Қазақстанның ниетін бірден айтты. Сіздің шақыруыңыз бойынша Моңғолияға келіп отырым мемлекеттік сапармен. Мен үшін, менің делегациям үшін бұл үлкен құрмет, абырой. Біз бірқатар өзекті мәселелер бойынша пікір алмастық, ортақ келісімге келдік. Өте маңызды әңгіме болды. Делегациямыз алдын ала келіссөздерді өткізді. Өте нәтижелі болды. Бүгін біз бірқатар маңызды құжаттарға қол қоятын болдық. Еліміз сіздің бүгінгі сапарыңыздың екі жақты ынтымақтастықтың таяу жылдардағы перспективті бағыттарын айқындайтын мезет ретінде қарастырады. Бұл сапар екі елдің қарым-қатынасын стратегиялық серіктестік деңгейге шығару тұрғысынан өте маңызды. Саяси байланыс, сауда-саттық және өзара инвестиция. Оның сыртында ауыл шаруашылығы, тау-кен металлургия, энергетика, көлік логистика, қаржы салаларындағы қарым-қатынас мәселелері қос президенттің әңгімесіне арқау болды. Мұнан соң екі елдің басшылары ресми делегациялардың қатысуымен кеңейтілген құрамда келіссөз жүргізді. Сауда, экономика, ауыл шаруашылығы, көлік логистика, тау-кен, өндіріс пен инвестиция, жаңа технологиялар, ғарышты игеру саласында ықпалдастықты жандандыру қажет. Бұл қол қойылатын құжаттар саяси және экономикалық алыс-берісті дамытуға тың серпін береді деп сенеміз. Көшпелі өркениеттің мұрагерлері болғандықтан мәдени-гуманитарлық байланыстар да тереңдетуге сұранып тұр. Қасым-Жомарт Тоқаев моңғол студенттері үшін квота санын ұлғайтуға дайын екенін мәлімдеді. Сондай-ақ, екі ел ғалымдарын ортақ тарихты бірлесе зерттеуге шақырды. Экологиялық, тарихи, этнографиялық және экономикалық туризм бағыттарында да бірлесе жұмыс істеу мүмкіндігі бар. Окнагин Курилсух Қазақстанмен екі жақты байланыстардың барлық бағытын нығайтуға бейіл екен атап өтті. Қазақ елін шығыс пен батыстың арасындағы алтын көпір деп бағалаған Моңғолия президенті Қасым-Жомарт Кемелінің екі ел арасындағы тауар айналымын 500 миллион долларға дейін жеткізу ұсынысын қолдады. Келіссөздер аяқталғаннан кейін мемлекеттер басшылары стратегиялық серіктестік орнату туралы бірлескен декларацияға қол қойды. Екі ел үкіметінің мүшелері құжаттармен алмасты. Көлік логистика, мәдени-гуманитарлық, әлеуметтік, атом энергетикасы, ауыл шаруашылығы және цифрлық даму бағыттарындағы ықпалдастыққа арқау болатын жиыны 11 құжат. Жолдарды дамыту туралы меморандумды алмасады. Мемлекеттер басшылары бұқаралық ақпарат құралдары үшін брифинг өткізді. Қасым-Жомарт Кемелұлы бүгінгі тарихи кездесу жошылысының 800 жылдығымен тұспа-тұс келіп отырғанын ерекше атап өтті. Мәдени байланыстармен қатар сауда-экономикалық ықпалдастықты тереңдетуге уағдаластық деді. Айтуынша, екі ел арасындағы алыс-беріске еш кедергі болмау тиіс, үкіметтерге барлық бюрократиялық мәселелерді шешуге тапсырма берілді. Алдағы міндет тауар айналымын 500 миллион долларға жеткізу. Ол үшін екі арада жүріп тұрудың мәселесін шешіп алу ләзім. Халықаралық дәліздердің бәсекеге қабілетін арттыру маңызды міндеттің бірі. Ол үшін екі ел арасындағы және басқа мемлекеттермен көлік қатынасын жетілдіру қажет. Сонда елдеріміздің аумағы арқылы тасымалданатын жүк көлемі ұлғая түседі. Транскаспий бағыты мен солтүстік-оңтүстік дәлізін тиімді пайдалану маңызды. Көлік қатынасын жолға қоюға Моңғолия тарапы, әсіресе кәсіпкерлер мүдделі. Екі елдің қарым-қатынасы және ары қарай үлкен дамуына бірінші бізге ең керек нәрсе логистик жағынан бар деп. Өйткені екі елдің ортасында кішкентай көпір бар. Тікелей және шекара несі жоқ. Сол жағынан күтей дамытса.
Қол жеткен уағдаластардың бірі мал шаруашылығы жақсы дамыған Монголияға ветеринарлық вакцина зауытын салу. Тараз қаласында Каспия фарм заводы бар. Олар вакцина шығарады. Яшурға қарсы Франциямен бірге жұмыс жасап отырмыз. Сол жерде, осы жерде бір филиалын ашуға қай уақытта болады, қалай болады, қандай деңгейде жұмыс істейміз деген сияқты екі арада сондай қарым-қатынас болады. Оның сыртында тері, жүн өңдеу бағытындағы Монголияның бай тәжірибесі Қазақстанға артық етпейтіні анық. Тағы бір маңызды мәселе – цифрлық технологияларды дамыту. Президент Қазақстанның кибер қауіпсіздік, электронды үкімет және ғарыш саласындағы жетістіктерін әріптесіне жеткізгенін айтты. Оған негіз жоқ емес. Монголия на сегодняшний день. Қазіргі таңда Монголия халқы әлемдегі ең жас ұлттардың бірінен саналады. Халқының 60%-дан астамының жасы 35-ке жетпейді. 3 миллион адамдық нарық. Олардың дені заманауи сандық технологиялардың игілігіне ұмтылумен қатар, оны тез игеріп дамытуға бейіл. Оның сыртында бұл елде электронды үкімет те қарқынды дамып келеді. Бізге Монголияда сандық қызметтерді біртіндеп енгізумен қатар, өзімізге де жаңа бағыттарын жасап көру қызықты. Қасым Жомарт Тоқаев Қазақ-Моңғол іскерлік кеңесінің алғашқы отырысында ауқымды коммерциялық келісімдерге қол жеткенін атап өтті. Алыс-беріс әлеуетін арттыру үшін қолайлы жағдай туғызу керек. Үкімет оған дайын. Моңғолия енді дүние жүзі бойынша мына мыс, алтын өндірісі өте жақсы жолға қойылғандықтан бұлардың да жинаған тәжірибесі бар және өз қаражаттарымен осы Қазақстанның бірлескен кәсіпорнын құру арқылы бізде біздің елімізде осы Тау-кен саласына, соның ішінде мыс өндеу саласына инвестиция салу туралы уағдаластыққа қол жеткізілді. Жалпы 6 құжатқа қол қояды, оның жалпы құны 70-75 миллион ақш долларынан жетеді. Қасым Жомарт Кемелұлы сондай-ақ Монголияның ұлы мемлекеттік хуралының төрағасы Дарсек Вейн Амар Баяз Галанмен кездесті. Хурал бірше парламент. Биыл маусым айында парламент сайлауының табысты өтуімен құттықтаған президент демократиялық үрдістердің ел дамуына ереулі үлес қосатынын, халықаралық аренада мемлекеттің абыройын арттыратынына сенім білдірді. Қазақ лидері атап өткендей депутаттардың достық тобы парламентаралық байланыстарды нығайтуы тиіс. Сондай-ақ мемлекет басшысы Монголияның премьер-министрі Луфсан Амсрайн Оюн Эрденемен кездесті. Я нахожусь в вашей прекрасной стране. Бүгін сіздің еліңізге президент Хурел Сухтың шақыруы бойынша арнайы мемлекеттік сапармен келіп отырмын. Қазақстан мен Монголияның арасындағы ынтымақтастыққа стратегиялық сипат беру үшін екі ел үкіметтері алдында тұрған міндеттерді айқындадық. Шын мәнінде бізге экономикалық байланыстарымызды дамытуға тың серпін беретін өте ірі жобалар қажет. Мемлекеттер басшыларының деңгейінде қабылданған шешімдерді Монголия үкіметі орындауға дайын. Премьер-министр Луфсан Амсрайн Оюн Эрдене осылай деп сендірді. Айтуынша Улан-Батыр Қазақстанның даму жолын жіті назарда ұстап отырады екен. Қасым Жомарт Тоқаев мемлекеттік сапар аясында Улан-Батырдағы Шыңғысхан ұлттық музейіне барды. Нысан 2009 жылы ашылған. Оның қорында 10 мыңнан астам жәдігер бар. Көрмеде ұлы Жиһангер тұлғасынан бөлек ғұн дәуірінен 20-шы ғасырға дейінгі Монғол мемлекетінің қалыптасу кезеңдері қамтылған. Музейде Еуразия кеңістігіндегі көшпелі халықтардың мәдениеті мен өркениетін зерттеп дәріптеу мақсат етілген. Қасым Жомарт Тоқаев құрметті қонақтар кітабына Шыңғысхан ұлттық музейі, ұлы тұлғаның және тұтас мемлекеттің шежіресі, руханият ордасы ел игілігіне қызмет ете берсін, Монғолия халқының мерейі үстем болсын деп жылы лебізін жазып қалдырды. Кезінде ауылымыз аралас, қойымыз құралас отырған қоңыз халықтар едік. Тарихыңызбен түзетулерден соң кішкене арамыз алшақтағаны рас. Ендігі де тарихқа түзету енгізетін уақыт келген сияқты. Қазақ ел президентінің бұл сапарынан соң барлық бағыттағы байланыстарға қан жүгіруі тиіс. Орталық Азияның жетекші елдерінің бірі ретінде Қазақстан Монголияға керек. Қойнауы кеңге бай даму әлеуеті орасан Монголия Қазақстанға керек екеніне шүбә жоқ. Себебі саяси экономикалық байланыстардан биік, ортақ тарихтан өрбіген көшпенділердің бауырластық рухы бар. Берік Дүйсенбай, Айдос Меделбеков, Дүлмұрат Сейдаханов. Президент телерадио кешенінің көмегімен Улан-Батыр, Монголиядан.